Аса қымбатты телекөрермендер, біз телеферімізді әрі қарай жалғастырамыз. Ал біздің қонақ студиямызға келіп жайғасқан кезекті мейманымыз бар. Ендеше қонағымызбен таныс болыңыздар. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейік. 18 қараша күні Алматы қаласында Қазақстан аруы байқауы өткен болатын. Біздің өңіріміздің намысын қорғап, Ақтөбе аруы 2022 және де Қазақстан аруы ұлттық сән байқауының финалисті Едіге Орынгүл бізде қонақта. Қайырлы таң, қош келдің. Сәлеметсіз бе, рахмет үлкен. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет, өте жақсы. Біздің студиямызға қалай жеттіңіз? Жақсы, кеше өзім самолеттен түскен болатынмын. Сосын хабарласып, бүгін келіп отырмын. Апай, енді аталмыш байқау туралы сөз қозғайық, иә? Біраз. Ақтөбе аруы 2022 титулын жеңіп алғаннан кейін, Алматы қаласында өткен осынау Қазақстан аруы ұлттық сән байқауына қатысып келдіңіз. Жалпы қанша турдан тұрды? Ол ұйымдастырылу деңгейі қалай? Сіздің көңіліңізден шықты ма? Дайындығыңыз қалай болды? Жалпы шоу туралы айтатын болсақ, маған өте қатты ұнады, өте жоғары деңгейде өтті. Яғни осы жылы басқа Қазақстан аруы байқауынан ерекшеленгендігі оның ұйымдастырылуында болды. Яғни ол 4 турдан тұрды. Әр тур бізде дефиле, яғни біздің жүрісімізді қадағалап, соның барлығын үйреткен болатын. Және де әртүрлі костюмдермен шықтық. Сонымен қатар, бірінші-екінші турдан кейін топ 12 қызды таңдап алынды ішінен. Одан кейін топ 12 қыз өткен қыздардан топ 5-ті таңдап алды. Солай Қазақстан аруын анықтаған болатын. Жалпы бұл жарысқа деген дайындық қанша уақыт жүрді? Енді Алматыға барғаннан кейінгі уақыттар алды? Біз жалпы барлығымыз бір қонақ үйде тұрдық қыздармен. Және 10 күн болды, 10 күн бойы біз дайындап, таңертеңнен кешке дейін өздерінің әртүрлі программалары болды. Яғни таңертең ерте тұрғаннан кешкі бір түнгі 10-дарға таман бір келеміз. Барлығы өте тығыз уақытта болғандықтан мүлдем біздің уақытымыз болмады. Осылай дайындық өте жақсы деңгейде болды. Ол жерде енді қандай бір критерийге қаралды? Жалпы қыздардың яғни түр келбетіне, яғни өз-өзін ұстай білуіне, ішкі жан дүниесіне, сонымен қатар жаңағы жүрісіне, походкасына өте қатты үлкен мән берілді. Мына жарыс барысындағы турларды айта кетсең, қандай турлар, қандай кезеңдерден тұрды деген? Бізде бірінші кезең, яғни жалпы уақыт болды. Яғни атақты дизайнер, Азамат деген дизайнер бізге арнап, әр қызға арнап бөлек тіккен болатын. Осы Мисс Қазақстан байқауына сол киімдермен барлығымыз Әмре деген әншінің өлеңіне билеп шыққан болатынбыз. Сол кезде, және сонымен қатар, сол кезде дефиле болды. Дефиле және де би. Екінші турда бізде визитка болды, яғни әр қыз өз туралы ақпаратты беріп қойып, және сол арқылы өзін әртүрлі дефиле, сонымен қатар әртүрлі позалар көрсетіп, сол жерде шыққан болатынбыз сахнаға. Бұл байқау саған не берді? Бұл байқау әрине ең үлкен тәжірибе болды мен үшін, өте қызық болды. Жалпы байқауға қарағанда, байқауға дайындық кезеңі маған өте қатты ұнады. Яғни әртүрлі өңірдің аруларымен танысып, дос болып, барлығымыз 10 күн бойы өте жақын болып кеттік. Әртүрлі мастер-класстар болды, сонымен қатар залдарға бардық. Яғни өте бір дамытқан байқау болды деп айталар едім. Енді тәжірибе берді деп айтып жатырсыз. Тәжірибенің барлығын жинап, міндетті түрде бір нәтиже шығару керек. Енді алдағы жоспарда не тұрам? Алдағы жоспар енді білетін шығарсам, мен екінші курс студентімін. Ең алдымен осы сабағымды реттеп, барлығын сабағыма зейін қойғым келіп отыр. Сонымен қатар осы модель болып жұмыс жасаймын, модельді жалғастырамын. Сонымен қатар өз мамандығым бойынша өзім дамытқым келеді, яғни дизайнер болуды армандаймын. Жалпы сән әлемінен өзім алыс емеспін, сол себепті маған үлкен тәжірибе болды деп айта аламын. Сонда міндетті түрде болашақ жұмысыңыз сіздің сән әлеміне тікелей қатысы болады, иә? Өз мамандығыңыз бойынша жұмыс жасайсыз. Қазіргі мамандығыңыз қандай оқып жатқан? Дизайнер. Киім дизайнерін оқып жатырмын. Ал енді қазіргі кезде көптеген әлеуметтік желілерде таралып кеткен видеороликтер бар еді. Жалпы осынау Қазақстан аруы байқауының ұйымдастырылуындағы сұрақтарға қатысты. Жалпы сіздің өзіңізге қандай сұрақ келді? Қандай сұрақ қойылды? Сұрақ негізінен топ 5 қызға қойылған болатын. Сол кезде өткен мен топ 5-ке өкінішкері өтпегендіктен оған сұрақ қойылмады. Негізі қыздардың интеллектін тексеру мақсатында қойылған сұрақтар болады, иә?
Тамаша, керемет. Енді жалпы сән әлемінен алыс емеспін деп айтып жатырсыз, дизайнер мамандығына оқып жатырсыз. Өзіңіз дәл осы дизайнер болып жұмыс жасайсыз ба қазіргі таңда? Белгілі бір киімдердің эскизін құрау деген сынды. Қазіргі таңда эскизін құрайыз, бірақ тек қана менде әзірше сабақ жөнінде, яғни теория жағынан, практика жағынан былай өзім жұмыс жасамаймын. Өзіңіз қалай ойлайсыз, топ 5 үздіктердің қатарына кірмеу үшін сіздің қандай дескрипторыңыз сай келмей қалды? Критерий емес, дескриптор. Оны енді білмеймін, жүрелердің не ойлағанын. Олардың енді сырттан қарағанда барлығы белгілі ғой, сахнада қалай ұстағаны соң барлығын ескеріп таңдады деп ойлаймын. Оны енді айта алмаймын. Жалпы өзіңіздің пікіріңіз бойынша бір ай осы бір жерінде бір қате жіберіп алдым ау деген болды ма? Шынымды айтсам, мен негізі ойламадым өтпей қалам деп, топ 12-ке өтпей қалам деп ойлаған жоқпын. Себебі мен дайындықтың кезінде мені барлық жаңағы үйретіп жатқан біздің мұғалімдеріміз мақтап отырған болатын, және өз-өзімді ұстауым, бақуатқан барлығы жақсы деп. Сол себепті мен ойлаймын. Иә, негізі республика сарайына шығып осындай бір көлемі кең конкурсқа, байқауға қатысудың өзі бір үлкен мәртебе деп ойлаймын. Сол себепті ешқашан да мойымаңыз. Әрине, ең бастысы сіз Ақтөбенің аруысыз. Иә, Ақтөбенің намысын қорғап, сонау Алматыға барып өнер көрсету дегеніміз ол оңай шаруа емес. Ал Ақтөбеден қасыңызға бір фанаттарыңыз не болмаса бір көмекші команда болып барған адамдар бар ма? Ата-анам барды, апайым барды Нұржамал апай, сонымен қатар осы Ақтөбе Лайф және КТБ порталдарына үлкен рахметімді айтқым келеді. Ақтөбеден осы Алматыға мен үшін ұшып келген болатын қолдау көрсету үшін, сонымен қатар достарым барлығы келіп қолдау көрсетті. Енді бүгінгі біздің эфиріміздің тақырыбы, біз тікелей эфирде екенімізді өзіңіз білесіз, эфиріміздің тақырыбы махаббат қызық мол жылдар, яки махаббат туралы болып жатыр. Алдыңғы біздің студиямыздың қонақтарына қойған сауалды сізге де қойғымыз келіп отыр. Сіздің түсінігіңізде махаббат дегеніміз не? Махаббат дегеніміз өте үлкен сезім деп ойлаймын. Отанға басталады махаббат, отаннан және де ата-анаға деген үлкен махаббат, туған жеріне, еліне, өзінің сүйікті ісіне барлығы махаббат деп ойлаймын. Ал өзіңіздің алғашқы махаббатыңыз, алғашқы махаббатпен қалай болады? Өзіңіз қазір студенттік шақта жүрсіз ғой. Алғашқы ғашықтық сезімі. Ғашықтық сезімі деп айтайыншы. Есіңізде ме? Бала кезіңізде, мектеп кезіңізде мүмкін? Ғашық болмадыңыз айшың? Ең алғашқы махаббат басталады мектептен деген бар еді ғой. Мүмкін мектеп кезде, енді Орынгүлдің артынан жүгірген мүмкін жігіттер болған шығар дегенмен, Орынгүл ешкімнің артынан жүгіру мүмкін емес деген сияқты ғой. Енді тағы да бір осы тақырыпқа қатысты сауал қойғым келіп отыр. Жалпы махаббат деген ұғымды біз қазіргі кезде мүлдем бір құнсыздандырып алған жоқпыз ба? Қалай ойлайсыз? Құнсыздандырдық деп ойламаймын, яғни махаббат ол ішкі сезім болғандықтан барлығына қымбат деп ойлаймын. Біз жай ғана күнделікті өмірде өзіміз ата-анамызды жақсы көреміз ғой, соны бір үлкен махаббат деп сезінемін өзім. Және де ол барлық адамның басына өтетін жағдай, өзінің сүйікті адамына болуы мүмкін, сондықтан құнсыз деп айта алмаймын оны. Енді осы уақытқа дейін осы жарысқа, үлкен жарысқа қатысып, жалпы мен Ақтөбеге қатысып біраз тәжірибе жинадыңыз, иә? Ал сіздің ойыңызша мистің бойында, яғни ару қалай айтсам болады екен? Ақтөбе аруының ішінде мистің бойында қандай қасиет болу керек? Мистің Ақтөбе аруының бойында, жалпы Ақтөбе демей ақ қояйын, жалпы қыздың бойында деп айтайын. Жалпы қазақ қызының бойында менің ойымша ең алдымен шынайылық болу керек. Өз-өзін ұстауы, сөйлегені, және де істеп жүрген іс-әрекеті барлығын қыз деген атауға лайықты болу керек деп ойлаймын. Және де әрине сырт келбеті де сырт келбетіне де өте қатты мән беріледі. Соған барлығы сай болу керек деп ойлаймын. Айтпақшы, мына сауалды қоямын деп ұмытып бара жатыр екенмін. Жалпы бұл Қазақстан аруы байқауына қанша қыз қатысып еді? Қазақстан аруы байқауына негізі 20 мың қыздың арасынан 23 қыз іріктелініп алынды. 20 мың қыздың арасынан. Қазақстан бойынша бір іріктеу басталған болатын. Әр қаладан бір-бір қыздан қатысты, түсінген бойынша? Бір-бір қыздан қатысты, және де осы үлкен Алматы, Астана деген қалалардан 2-3 қыздан қатысты. Яғни бірінші вице-мисс, екінші вице-мисс секілді.
Енді Орынгүл осы тұрғыда тағы да бір сауал қойғым келіп отыр. Өзіңізге бір риторикалық сауал деп те айтуыма болады, жалпы философиялық сауал деп те айтуыма болады. Қадыр Мырзалин атамызды білетін шығарсыз. Соның өзі айтады, кез келген атақ абыройға жетуге болады. Дегенмен оның абыройын сақтап қалу қиынырақ дейді. Мисс Ақтөбе 2022 атағын сақтап қалу қаншалықты қиын сіз үшін? Қиын деп айта алмаймын. Яғни, енді мисс болғаннан кейін өз сенің барлық адам зейінде, көңілінде боласың. Сол себепті өз-өзін дұрыстап ұстай білуің керек әр жерде. Орынды сөйлеп, орынды жүріп тұрып, соның барлығы жалпы үлкен жауапкершілік деп ойлаймын. Бастысы сахнада да, өмірде де шынайы болу керек. Жақсы, түсінікті. Енді бағдарламамызға келіп, сұхбат бергеніңізге ризашылығымызды білдіреміз. Бастысы Қазақстан аруы атана алмай қалсаңыз да, Ақтөбе аруы атағыңыз бар екенін мүлдем ұмытпаңыз. Ендеше сізге тек болашақта шығармашылық табыс тілейміз. Өзіңіздің мамандығыңыздың мықты бір иесі болыңыз. Үлкен рахмет. Сізге тек сәттілік тілейміз. Ендеше қымбатты көрермен, келесі кезекте біз фотоға түсу туралы бейнесюжетке кезек берейік. Пайдалы кеңестер болса, түртіп алыңыз.